Бүгін ғарыштан үш адам жерге аман есен оралды. Союз кемесінің капсуласы Астана уақытымен таңғы сағат 8:31 минут кеткенде Жезқазғанның оңтүстігіндегі қар басқан далаға қонды. Джо Акаба мен Ван Хэй ақштың НАСА агенттігінің астронавтары. Ал Александр Мисуркин Роскосмостың космонавты. Олар жер бетінен 400 шақырым биіктікте орналасқан, құны 100 миллиард долларлық халықаралық ғарыш станциясында 5,5 ай жұмыс істеді. Ғылыми тәжірибелер өткізді. Ал Наурыздың 21-де орбиталық бекетке Байқоңырдан жаңа экипаж мүшелері ұшады. Олардың екеуі америкалық, біреуі ресейлік ғарышкер.